Елімізде жәмиетлік тәртіпті сақлау, пұқараларының қауіпсіздігін тәмінлеу, жүз беруі мүмкін болған әр қандай құқықбұзарлық әм жинаятшылықлардың алдын алу ең ахметлі мәселелерден саналады. Бұл бағдарда Қырғылпасын Республикасы Ішкі әсілер Министерлігі жәмиетлік қауіпсіздік қызметі жәмиетлік тәртіпті сақлау басқармасы патруль пост қызметі батальоны қызметкерлері тарапынан тұрақлы түрде профилактикалық үгіт-насихат жұмыстары орындарда алып барылмақта. Республикамыз көлемінде өткерілетін ең ірі іләжлар, сондай-ақ байрам салтанатларында жәмиетлік тәртіпті сақлауда бұл қызметкерлердің орны айрықша. Мемлекетіміз ғарисізлігі байрамы күні де жақынласып қалды. Сондықтан да байрам өткерілетін орындарда жәмиетлік тәртіпті сақлау мақсатында қызметкерлерге басшы құрам тарапынан өз вазифалары және бір мәрте түсіндірілмекте. Сондай-ақ инспекторлар тарапынан көшелерде, кеуілашар орындарда құқықбұзарлық һәм жинаятшылықтардың алдын алу бағдарында кең түрде үгіт-насихат жұмыстары алып барылмақта. Соныменен бірге компьютер ойынханаларының да жұмыстары үйреніліп, сағат 22-ден кейін жас өспірімдерді бұл орындарға қоймау керек екендігі түсіндірілмекте. Социалдық объектілердің қарауыл қызметкерлеріне түнгі уақытларда елі де сергекілікті арттыру бойынша да түсіндіру жұмыстары алып барылмақта. Объектте орнатылған видео бақылау камераларының істеп тұрғанлығын тұрақты түрде тексеріп тұру керек екендігі түсіндірілмекте. Әлбетте бұл әләжлар елімізде әр түрдегі ұнамсыз уақиялардың алдын алуға қызмет етеді.